Болу жүректің батырлығы, ұстаз болу сезімнің ақындығы, ұстаз болу мінездің күн шуағы, азбайтұғын адамның алтындығы деп Ғапу Қайырбеков ағамыз жырлағандай, армысыздар, батыр жүректі, ақын сезімді, алтын мінезді әріптестерім! Мен Павлодар ауданы Кеңес негізгі жалпы білім беру мектебінің бастауыш сынып мұғалімі Бауыржан Нұрзат. Педагогикалық ұстанымым: маған жақсы мұғалім бәрінен де қымбат, өйткені мұғалім – мектептің жүрегі. Ыбырай Алтынсарин. Басты мақсатым – тіл мәртебесін көтеру, білімді ұрпақ тәрбиелеу, ел болашағына өз үлесімді қосу. Өмірлік ұстанымым: сенбе жұртқа, тұрса да қанша мақтап, әуре етеді ішіңнен құлақ сақтап. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар ақылың мен еңбегің екі жақтап.